Ораза. Білу керек деректер. 2022 жылы Рамазан айы 2 сәуір күні басталып, 2 мамырда аяқталады. Оразаны 30 күн ұстайды. 2 мамырда ораза айт басталады. Ал 27-нен 28-і қараған түні қадір түні. Төралқа мәжілісі мүшелерінің бір ауыз шешімімен биылғы пітір садақа мөлшері 500 теңге болып бекітілді. Пітір садақа мөлшері елдегі 2 кг ұн мөлшеріне сәйкес есептелінеді. Оразаны не бұзбайды? Ұмытып ішіп жеу оразаны бұзбайды. Бірақ ұмытқан адам есіне түскен кезде жеуді дереу доғару керек. Ұйқыдан жүніп болып ояну. Әйелін сүю немесе денесіне қол тигізуі. Мұндай жағдайларда егер мәни шықпаса ораза бұзылмайды. Әйеліне қолын тигізбесе де оған қараудан немесе шәхуатын қоздыратын жағдайларды ойлап мәни шықса, түнде жүніп болып, ғұсыл алуды сәресі уақытынан кейінге қалдыру. Аузына келген қақырықты жұту. Түкірік немесе мұрынды тарту арқылы бір нәрсенің тамаққа кетуі. Құлаққа су кіру. Бұлық ағу. Темекі түтіні немесе топырақ, шаң, ұнның тозаңы, қардың ұшқыны. Жауының тамшылары тамаққа еріксіз кірсе, ораза бұзылмайды. Тістердің арасында қалған тамақтардың қалдыры ноқаттан кішкентай болса, оны жұту оразаны бұзбайды. Еріксіз ауыз толы құсу, немесе оның ішке қайта кетуі оразаны бұзбайды. Қан алдыру, немесе сүлік салдыру. Көзге дәрі тамызу. Мисуак, немесе тіс пастасының қолдану оразаны бұзбайды. Бірақ пастасы ішке кетіп қалса, ораза бұзылады. Ең абзалы, таң намазы кірмей тұрып тістерді тазалап алу. Тіс жұлдыру оразаға кедергі жасамайды. Бірақ жұлдырған уақытта ауыздағы қанды яки дәріні жұтпау шарт. Ауыз бен мұрынға су алып шайқау оразаны бұзбайды. Бірақ тамаққа кетпеуін қадағалау қажет. Душқа жуыну, теңізге, көлге түсу оразаны бұзбайды. Бірақ су жұтып қоюдан сақ болу керек. Оразаны не бұзады? Әдейі бір нәрсені жеп ішу, темекі шегу, насыбай ату, дәрі ішу. Құрамында нәрлі заттар бар укол қабылдау. Аузындағы жаңбыр тамшыларын әдейі жұту. Бұл жайлы мына хадисте айтылған. Ораза кірген нәрселерден ғана бұзылады, шыққаннан емес. Әйелімен жақындасу. Яғни, таң намазынан ақшам намазына дейін жақындасу оразаны бұзады. Себепсіз қорек, немесе қоректік қасиеті бар барлық заттарды біле тұра әдейілеп жеу оразаны бұзады. Оразаны кімдерге ұстамауға рұқсат? Жолаушылық. Сапарда ауыз бекітпеуге болады, бірақ басқа күндерде санын толтырып ораза ұстайды. Жүктілік пен бала емізу. Егер денсаулығы мен баласына зиян келуден қорықса, ораза ұстамай кейін қазасын өтесе болады. Ауру сырқау. Сенімді дәрігер ораза денсаулығына зиян тигізетін жан жақты анықтап барып айтса, жазылғаннан соң ұстауға болады. Кәрілік. Қартайып оразаны денсаулығы көтермейтін кісілер бір кедейдің таңғы және кешкі асын алып беріп тойдырады. Оған шамасы келмесе тәубе етеді. Хайыз, яғни етеккір мен нифас. Бір әйел ораза кезінде етеккір көрсе немесе босанса ораза бұзылады. Мұндай жағдайда тоқтағаннан соң барып қазасын өтейді. Ауыз бекітерде қандай дұға оқиды? Экранға назар аударыңыз. Мағынасы: таңертеңнен кешке дейін Алла разылығы үшін Рамазан айының оразасын ұстауға ниет еттім. Ауызашарда оқылатын дұға. Экранға назар аударыңыз. Қазақша мағынасы: ие Аллам, сенің ризалығың үшін ораза ұстадым. Сенің берген ризығыңмен ауызымды аштым. Саған иман етіп, саған тәуекел жасадым. Рамазан айының ертеңгі күнінде де ауыз бекітуге ниет еттім. Менің өткен және келешек күнәларымды кешіре көр. Құрметті көрермендер, оразаларыңыз қабыл болсын. Аман, сау болыңыздар. Достар, біздің каналға жазылып, лайк басуды ұмытпаңыздар. Келесі шығарылымдар тек қана сіздер үшін.